Эхей, қалайсыңдар, достар? Сендермен бірге мен, Азиз, және де досым Алпыс. Иә, бүгінгі таңда менімен бірге Асқар мен Жандос жоқ. Олардың өз жұмыстары болып қалды. Сонымен менімен бірге Алпыс. Алпыс, енді айтсай. Қалай жағдай? Бұл сен аты үндемей болып қалдың ғой. Фэнтези ойын ойнау жалғастырамыз. Көріп тұрсаңыздар, Алпыс менен алыс емес. Бір мезетте мен де қуып жетеді. Мен дұрыс ойнау білмеймін әлі. Онша білмеймін, бірақ ойнай берсін, не болды. Үйретеміз ақырындап. Сонымен бүгінге қойған нақты мақсаттар жоқ. Жай жүгіреміз. А міне, айтпақшы, маған керек дүниені тауып алдым ғой. Маған отын керек еді. Так, менде сіріңке бар ба? Менде сіріңке жоқ екен. Box of Match деген. ПДВ-ні қайттан ПДВ. Менде бар Box of Matches деген. 300 бар ба? Мгм. Онда кел маған. Мынаны да ала салайын. Так. Болды. Зомби. Сумен тамақты алып алдым, еще шөлдесем, қарным ашса, жеп ішетін. Так, канистра. Канистра. Канистра керек жоқ. Болды, оқ бітті менде. Қашайық. Так, сен қайдасың? Жүгірсе енді мен жаққа. Келе жатырмын. Давай, давай. Карта тауып алдым мен, айтпақшы. Карта алдың ба? Онда мен жаққа тез жүгір, мына жерге. Мен станцияда тұрмын. Станция емес, остановка. Поездовой ше. Так. Айтпақшы, серверде обновление болды. 30 мегабайттық обновлениеда қарасаңыздар, прицелді ауыстырды. Енді басқа текстурасы. Және де тағы не ауыстырды тағы да? Мен білмейді екенмін. Әйтеуір мен байқағам мынау прицел ғана. О, бір зомби өліп жатыр. Менің зомбиларым ғой уже ол. Алып алдың ба заттарын? Е, мен олар онша ақтырмаймын. Бұл менікі емес? А, менікі, иә, менікі. Болды. Әкеші нені, Әкеші. бокс матч. Сіріңке. Зажигалка. Жүр, кеттік. Қара. Бастан атсам ғой, қара, көрдің ба, бір рез. Ұқсап. Тивилен Колбин деген. Киімді киіп ал сол. Соны киіп алсай. Одан да. Мен готов сүрей ол. Аман қалған адамның киімі. Кепка. Короче, ұл болып жүрейін да қыз болғанша. Е, өзің біл. Бірақ қыздарға тие алмайсың да, тура Warface ойындағыдай ше. Тию қиынырақ. О, Мен қайда камергер. Камергер емес, мен қалай танк камуфляж партс қой. деген де, танк партс. Танк партс ол керек жоқ қой. В общем, кел мына жаққа. Былай қарай. Чүкір, Сумка тауып алдым. чүкір, чүкір, чүкір. Кидің ба? Мгм. Болды онда. Қара, саған GPS бір талын берейін, мә. GPS бар ғой? Мгм. Мә, міне, онда ал. Қайдасың? Сен? Сен үстіндесің ба? Жоқ, қайда? Ортасында тесік қой. Міне, міне, міне. Е, Былай келсе де, бол. Не жатыр? Ала сал. Так, вот файл қалай қайтуші еді? А, міне. М? Ештеңе жасамайды ма? Тоқта. А, бүйту керек қой. Лақтырасың, қасына келесің. Тоқта, тоқта, тұр былай. Так. А, қолдану. Қолдануға болмайды ма не? Қайтуші еді, ё-моё. Кете бер, мен қазір біреңке іздейінші. Мә, отты қалай жағушы еді мынау? Жағылмай жатыр ғой. А, жоқ. Не, мысалға міне. Так, қасына келдім. В общем, түсінсем бұйырмасын, брат. Бұрынғы нелерде, МТАларда қасына келіп салуға болады, қазір что-то болмайды. Сатып аламын қазір пісірілгенін. Уже ковригім уже қақ тиіп қалды, ауыстыру керек. Ештеңке жоқ. Ой, шал құсап тұрып алыпты ғой анау. Тұрсын қайшы анау. Сонымен так. Азиз. Ау, енді лақтыра салайын. Андай жасауға бола ма? Тент. Енді палатка қоюға. А, сен депті айттысың ба, жасай берсе, оны біледі ғой. Ке, ары жағын жуып жетіп тасташы, мына патрондар бар. Подвон ба? Мен бір обоймын. Жетейінші. Бір патрон, бір Сонымен қызыл. мен флешка. А, мен сатып алайын деп едім ғой. F3 бассаңыздар, бұл серверде тамақ сатып алуға болады. Өңкей қару жарақтар, бандаждар, медикаменты. Осы не мынау? Машинаға арналған дүниелер. Ту, сәні. Машинаны қалай сатып алады, мен білмедім осы. Так. Дейді. Мә, түсінсем бұйырмасын мынау. Түрік тілін білмеймін мен. Rocket Make мынау сияқты. Так, болды, сатып алдым. Жабыл, так. Қайда ол? Чат қалай Пісірілген ашады? ет, пісірілген ет. Енді қазір осыны жеп ете салайын. Көбірек жесек, ол 3000 қаннан қосып тұрады. Жақсы жегіші жаныңа. Тойымдылық береді және де қаныңды қосады. Қанша болды? Бесеу. Біреуін жейін. Қазір 6000. А, мыңнан қосылады екен ғой, иә. Бұл да жақсы, бұл да жақсы. Ештеңе деген қарағанда. Талайын жеп тастадым. Талай жеп тастадым. Қанша орын алады екен, мен өзім қармаппын да. Біреу. Ет па? А, біреу екен, иә. Дұрыс. Мен уже бинтті қойып қойдым. Сол үшін жай ғана бірді баса беремін. Чатта қоя береді. Төртеу жеткілікті, иә, төртеу. А, сегіз тал. О, бұл сегіз. Ей. Давай, сен көмектесейін. Былай екі адам бір мезетте бірді баса берсе, дюп көбірек болады. Ой. Бітті бе? Сен бірінші лақтыр. Сосын дюпті бас. Көп лақтырып сен ше. Көп не істейсің лақтырып? Қаш. Енді жаса. Сен отырып жасасай одан да. Сонымен сендер қалай дюпт етуді білетін шығарсыңдар. Қалай отырып жасайды? Ау. Қалай, оңай ғой, солай былай жүре бересің. Түсіндім, түсіндім. Мына жерге палатка қойып қояйын. Болды, үш Жерге патрон. Не? Болды. Арнайы сіздерге мына жерге палатка қойып қояйын. Ойнасаңыздар, осы жерге келіңдер. 4 көкет мәйтті өздеріңізбен бірге алып кетіңіздер. Сонымен кеттік. Осы жерге не істейміз сейчас? Кеттік, қалаға барайық бұл ішіне. Қалаға? Жо. ЛС-қа кеттік одан да. Былай шығып кетейік. GPS-ім бар ғой, иә? Қалай тез жүгіресің сен? Мен жай басамыз, бет. Қазір қай жаққа бара жатырмыз? ЛС жаққа, мосттан өтеміз да, ЛС қа барамыз. Лос Сантос па? Лос Сантос. Машина. Айтпақшы, қаншасында, 20 қаншасында GTA 5-тің релизі, то есть GTA 5 компьютерге шығады. Осы апрельдің 17-сінде деді. Сен 17-сінде, мен есіме сақтап алсам, 17-сінде сияқты. GTA 5 шықса, GTA 5-тен де бір нәрсе ойнап көреміз. Қарасаңыздар, ана жерде бір адам жүгіріп бара жатыр, иә? Адам ба анау? Адам ба анау? Ей, адам деп ойласам. Жүгіріп. Ей, бұл менмін. Жоқ, ей, зомби. Маған айтып деп ойласам. ГВБ мынандай қалай айтады анау? МС Соловик бір айтып жіберсей. Кимила баба кими кимила бб тума камала бб. Таман цвек. Тума тамала б тума фе тума фе тума фам фе деме қалай беза эпл беза бір. Екінші өлең бар ғой, білесің ба? You got it, абале, you got it, everybody. Сол ұнайды маған. Анау не екен? Короче, мен талдың үстіне шығып едім, бір жапырақтар құлады. Дұрыс қой, GTA ғой. Мә, Секіреміз а? Енді сумен жүзу керек. Басқа амалымыз жоқ. Шыға алмаймыз. Сен ба шықтың? Шыға алмадым. Кеттік. Жүр, ауылға барып көріп келейік, не болып жатқанын. Еще GPS-қа қағып жүрші, мені өлтіріп тастамашы. Е. Газықта шөлдеп тұр екенмін. Мен де шөлдеп кеттім, берші, бар ма? Е, ішіп қойдым. Айтпақшы, бұл бассақ Flappy Bird ойнаймыз. Е, өліп қалдым, болыпты. Немене? Flappy Bird, бұны бассаң, орысша бұны ше. Клавиатураңда. Flappy Bird ойыны басылып кетеді. Е, болды, болды. Қызықпашы, кеттік. Қалай шығады? Қайтадан бұны бас. Енді отыр ғой. Юны бас. Қайтадан юны бас сосын. О, тоқтап күт. Е, мен ше бүгін не ВКонтактеден бір нені постты оқыдым да. Қазақ тілінде ғой, иә. Бәрі жазбаларда В әрпін қолданбайды екен. Сен айтшы бір қазақ сөзін. В әрпінде. Вагон. Жоқ. Сөйлемде. Бір В айтатындай. Ойланшы. Виноград Мысал. деген ол бәрі кірме сөздер ғой. Мен білмеймін өзім, мен тапқан жоқпын. Там не дело. О. Не бар мұнда? Бірақ алфавитте В-мыз бар. Қызық. Патрол пак деген көп па? Сенікінен кішкентай сияқты. Көрейін ба алып? Алып көр. Алынбаса. Кішкентай. Кішкентай сөз. Сода канц деген не? Канистра содай. Сода канистра. Рот флеер. Ammunition. Қару жарақ. Сен ба айтқан? Сен ба айтып жатқан? Иә. Түк жоқ. Пицца. Ха. Койот. Пицца, морфин. Койот бұтпақ па? Е, өтсағам. Кеше де алдан қалдың ғой. Иә, сен уже мені екінші рет алдап тұрсың, иә? Ай, боқтыбай десең, иә. Так, мына жерде сода таптың ба? Сен уже ішетін дүниені таптың ба? Таппай жатырмын сол. Мен таптым. Кірші. Мен. Деген қазір. Бинскан ба? Келсең мына жаққа. Канистраны ішесің ба? Я монстр. Морфин алып алайын. Мен канистраны ішемін. Пай хитпак керек жоқ. Мә, алса, ё. Қайдасың сен? Босай, мына жақтанмын ғой. Жаңағы астында тоже текстура жоқ па? Мгм. Админдарда не, ал міне, мына жақта жатыр ғой, лақтырып қойдым. Мына жерде спаун жоқ, ештеңе жоқ. Паркур. Так, wire колючка. О, су. Water bottle. Мынау water bottle 'ның жақсы жері ше, бір су ішсең ғой, иә, ол пустой болып қалады, сосын тағы да су толтырып іше бересің суға барып ше. Кірші. Аласың ба? Кер жоқ, кер жоқ. Керек жоқ, не істейсің? Да. Сөздері қызық, ағылшын тілі сияқты, бірақ ағылшын тілі емес. Зомби, зомби, зомби. Кими лабаба, кими кими лабабет, хамала бебет, тамала бебет. Фактуми, финум, самысы. Неғып что-то зомбиден соңғы кезде ештеңке шықпайтын болған? Білмеймін, алып тастаған сияқты, алып тастауы мүмкін әшейінде бір. А, жоқ, алып тастаған жоқ, бай ғой бір нәрсе болса да. Мә, жалаңаш мынау жүр, жүр. Шықпасашы маған. Емес. Сен қарап жүрші, біз екеуміз ғана емес шығармыз, мүмкін, басқа біреу бар шығар. Жоқ. You got it, mama, you got it, everybody. Эхе, жоқ болып кетті, шайтан машина. Кеттік былай онда, мына жақты көрейік. Мына шрифттің үйі емес па? Сенікі койот камуфляж ба? Қайда койот камуфляж? Койот бэтпак. Так. Не ғой, скин ғой, иә? Скин, а, несі, сумкасы отдельно. Сонымен, ал жатқан жерің жайлы болсын, жатқан жерлерге болсын керек қой. Сен видеоны өшіре салдың ба? Жоқ, жазып жатырмын, сала саламын, адамдарға қызық болса, қарасын. Ха-ха-ха-ха. Қараңғы ата бастады ма? Иә, көгілдір бола бастады. Қаш, қаш, қаш. Ой, қаш, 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 қаш. Өлді. Мынау тұр аузын ашып. Ой, Элис бэтпак. Сені қандай, Алис па? Не, білмеймін әйтеуір. Қанша орын, 22 ба? 16. Ананы ал онда. Қайсы? Зомбидің ішінде, мына зомбидің ішінде Элис пак. Сен айтып едің ғой, сумка шықпайды деп. Шығады ғой, мен соны айтқан жоқпын. 22. О. Е, жарайды онда, жеткілікті сияқты үшінші серияға. Төртінші серияда уже жандостармен, басқалармен бірге жалғастырамыз. Сендермен болған мен, Азиз, және де досым Алпыс. Менің арнама жазылыңдар, лайк басыңдар. Кездескенше, достар. Давай.